Жалғастырамыз. Ақтауда дөңгелек жөндеу орталығына жапсарлас салынған ас үйде өрт шығып, екі Өзбекстан азаматы күйіп қалды. 24 және 33 жастағы жігіттер қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер екеуінің де жағдайын өте ауыр деп бағалап отыр. Былтыр аймақта дәл осындай 9 кәсіпкерлік нысаны отқа ораныпты. Ал төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері ғимараттардың бірінші қабатында орналасқан техникалық жөндеу орындарын шектеуге байланысты негізсіз тексере алмайтындарын айтады. От кеше түнде тұтанған тілсіз жау дөңгелек жөндеу орталығына жапсарлас салынған ғимараттың 42 шаршы метр аумағын шарпыды. Өрт сөндірушілер ғимарат ішінен 2 газ баллонын алып шығыпты. Ал күйік шалған 2 Өзбекстан азаматы жедел ауруханаға жеткізілген. Би маңдай, кеуде, іштің алдыңғы аймағы артқы және аяқ екі қолдың күйіктері шалынған және тыныс алу жолдары күйген. 2-ші, 3-ші А, Б дәрежелі. Жағдай өте ауыр. Қазіргенде сонда емдік шаралар орындалып жатыр жансақтау бөлімінде. Дәрігерлер екі азамат хал үстінде жатқанын айтады. Өрттің нақты себебі қазір анықталып жатыр. Төтеншеліктер мұндай орталықтардың көбінде өрт қауіпсіздігі сақталмайтынын жеткізді. Мораторийге байланысты қолдарының байланып, тексеріс жүргізе алмай отырғандарын айтады. Соның кесірінен мұндай оқиғалар жиілегенін жасырмайды. Бірақ қазір негізсіз тексеруге шектеу бар деп отыр. Сондықтан ескертуден басқа қолдан келер шара жоқ дейді. Қылмыстық іс тағайындалып, қазіргі таңда өрттің шығу себебін анықтау үшін эксперттер жұмыс жасауда. Тексеру саясатының өзгеруіне байланысты азаматтық қорғау органдарында осындай кәсіпкерлік нысандарды тексеру шектелген. Үгіт-насихат жұмыстарын жүргізумен, адамдарға түсіндірме жұмыстарын жүргізумен ғана жұмыстар жүргізіп шектеледі. Бұл Ақтаудағы бірінші жағдай емес. Құтқарушылар былтыр тура осындай кәсіпкерлік нысандардың 9-ында өрт болғанын жеткізді. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы.